Франциядағы Шарли Эбдо сатиралық журналының жаңы санында Мухаммед пайғамбардың карикатурасының жарияланышы дүйнөнің бұлың бұрчында қайчы пікірлерді жаратты. Қоғамшылықтың бір бөлігі мұндай қадамды қуаттаса, қалғаны қабатырланусын білдіруді. Жақынғы шығыс өлкөлеріндегі газеттердің көпчілігі журналдың башқы бетіне Мухаммед пайғамбардың карикатурасының жарияланғанын кескін сындаған мақалаларды жариялашты. Иорданиялық Алдустор газеті Шарли Эбдо өзінің чағымчыл әрекеттерін улантып жатат деген баш сөзменен шыққан. НАТО Русияны Украинаның шығышындағы сепаратистерді қолдауны тоқтатуға шақырды. Уйымдың баш хатшысы Йенс Столтенберг Русияны 5 сентябрьда Минскіде қабыл алынған келісімді атқаруға үндеді. Ал НАТО қарсылашуын емес, қызматташуыны қаларын. Өз кезегінде бұл Русиядан да талап қылынарын айтты. Столтенберг Украина НАТО-ға кіруіні қаласа, ашық демократиялық қоғам құруға тиіс екенін белгіледі. Өзбек президенті Ислам Каримовтың талапкерлігі бүгін өзінің либералдық демократиялық партиясы менен ішкерлер қимылының бергелешкен жиынында көрсетілді. Өлкөдө президенттік шайлоо 29 мартқа белгіленген. Ушул айда 70 жашқа чыгып жаткан Каримов 2007 жылы кайра шайланганда эл аралык байкоочулар добуш берүү демократиялык талаптарга жооп бербегенин, реалдуу оппозиция болбогон катуу кайтаруудагы саясий кырдаалда өткөндүгүн билдиришкен. Калкынын саны 29 миллионго жеткен Өзбекстанды Каримов чейрек кылымдан бери башкарып келе жатат.